Төл тарихын бағалау ел табыстылығының кепілі. Мәншік Мәметов атындағы Қызылорда педагогикалық жоғарғы колледжінде осындай тақырыпта дөңгелек үстел өтті. Жиынға белгілі ғалымдар мен тарихшылар қатысып, президенттің ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы туралы ойларын ортаға салды. Елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы тамыры терең тартқан тарлан тарихымызда жаңа қырынан тануға және ел ертеңі жастардың санасына ұлттық рух қалыптастырып, өткеннен өнеге алуға үлкен мүмкіндік береді. Сондықтан колледж оқушылары бұл мақаланы оқып, зердесіне тоқып алғандарын айтады. Ал тарихшылар әлемдік өркениеттің мәдени һәм рухани ордасы болған Ұлы Жібек жолының бойындағы көне қалалар әлі де жіті зерттеуді қажет етеді. Себебі бұл тарихи орындарда біз білмейтін беймәлім дүниелер жетерлік дейді. Археологиялық зерттеулердің нәтижесінде табылып жатқан жәдігерлер, ол біздің ата-бабаларымыздың сол кезеңде, өз кезеңінде небір жаңа технологиялардың сол кездегі озық дүниелердің жасаушысы болғандығын, соны өздерінің басынан өткергендігін айғақтайды. Мен бұл мақаланы оқи отыра Алтай мен Атыраудың арасын, Ертіс пен Есілдің жағасын мекендеп, Қаратаудан Ұлытауға дейінгі ұлы даланы жайлаған ұлтымыздың ұлылығын, бабаларымыздың батырлығын және тағы да бір біле түстім. Жеті жұрттың тілін білген жастар ел ертеңі үшін әлемдік тұрғыда қам жемек. Өзге тілді меңгерген жастар әдебиет пен мәдениетке, төл тарихты тануға ұмтылыс жасайды.